Шығыс Қазақстан облысында жыл басынан бері кәсіпкерлерді заңсыз тексерген үшін 80-нен астам лауазымды тұлға тәртіптік жауапкершілікке тартылды. Осы саладағы басты мәселелер Өскеменде өткен арнайы жиында талқыланды. Кездесуде кәсіпкерліктің дамуын тежейтін себептер сөз болып, құзырлы органдардың шағын және орта бизнес өкілдерін жөнсіз тексеріп, кәсібіне заңсыз араласуы тыйылмай тұрғаны айтылды. Мысалы, жыл басталғалы бері Шығыс Қазақстандағы кәсіпкерлер 651 рет заңсыз тексерілген. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев үкіметтің кеңейтілген отырысында кәсіпкерлерді заңсыз тексеру көбейгенін және ол үшін тиісті адамдарды жауапқа тарту керектігін айтқан болатын. Бұдан былай бұл мәселені облыстық әкімдік пен прокуратура және кәсіпкерлердің аймақтық палатасы басты назарда ұстап, бірлесіп жұмыс істеуге уағдаласты. Кәсіпкерлерді заңсыз тексеру жағдайлары негізінде аудан ауылдарда анықталды. Біздің ойымыз бойынша облыстық тексеру органдары өздерін заңгерлерін ауылдарға жіберсе, олар өз тексеру жүргізетін коллегаларына үйретіп, түсіндіріп, сабағын берсе, үйретсе, осындай заңсыз тексеру азаяды деп ойлаймын.